сәлем қыздар сіздердің жасайтын бауырсақтарыңыз көңілдеріңізден шықпайды ма онда бұл рецепт сіздер үшін арналған мінекей видеода көріп тұрғандарыңыздай ортасы пустышка емес толыққанды жұп жұмсақ болып пісетін бауырсақтың рецептісін қабыл алыңыздар ең алдымен апара дайындап аламыз ол үшін бізге 500 грамм жылы сүт қажет болады 18 грамм ашытқы екі ас қасығында қантымызды салып апара дайындап аламыз және де бетін жауып 15 минутқа бөлме температурасына қалдырамыз 15 минуттан соң апарамыз дайын болғаннан кейін електен өткізілген ұнымыздың ортасын ашамыз ортасына апарамызды құямыз шетке қарай тұзымызды саламыз майонезімізді қосамыз және де үстінен жылы суымызды құйып қамыр илеп бастаймыз қамырды қаншалықты ұзақ илесеңіздер соншалықты июуі қанады июуі қанған қайдан білсеңіздер болады илеп жатқан кезімізде қолымызға қамыр жабыспай қалса демек біздің қамырымыздың июі қанған болып табылады сондықтан қамырды ұзақ уақыт илегендеріңіз дұрыс бетін жауып көтерілгенше қалдырамыз көтерілгеннен кейін қолымызды кішкене майлап жібереміз және де қайтара илеп қоямыз тағы да қамырымыз көтерілуі қажет қамырымыз көтерілгеннен кейін асына ұн себе отырып қамырымызды жайып аламыз қамырымызды қатты жұқа етіп жаймаймыз және де қатты қалың болмауы қажет шамамен бір жарым сантиметр болуы керек өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша форма беріп шықсаңыздар болады не болмаса пышақпен кесіп алсаңыздар да болады яғни ромбик пішінінде кесіп шықсаңыздар да болады дайын болған қамырларымызды сүлгіге тақтап шығамыз үстінен сүлгі жауып көтерілгенше күтеміз пісіретін қазанымызға майымызды құямыз және де бауырсақтарымызды алды қызарғанша жақсылап пісіріп аламыз мінекей біздің өте дәмді ерекше болып шығатын бауырсақтарымыз дайын міндетті түрде жасап көріңіздер жақындарыңызды осындай дәмді тағамдармен қуанта беріңіздер астарыңыз дәмді болсын